Саламатсыздар ма, Шымкент қаласының тұрақты тұрғындары! Біз осы Қаратауский районының Шымкент қалалық 64-ші пункт полицияларына өзімізді рахметімізді айтайын деп едік. Осы полиция қызметкерлері өз уақытысында өз жұмыстарына өте жақсы атқарады. Любой момент звондап, іздеп, шақырсақ, любой момент өз уақытында келіп, өз жұмыстарын атқарады. Райондарымыз өте тыныш, барлық заңды, закондарды өз орнына қойып жұмыс істейді. Осы ағаларымызға, інілерімізге үлкен алғыстарымызды білдіреміз. Рахмет осындай халық қызметкерлері барына. Елбасымызға өзімізді алғысымызды айтамыз. Осылардың жұмысы алға баса берсін, қаламыз тағы да көркейе берсін. Рахмет сіздерге.